Құрметті көрермендер, театр уақытында телефондарыңызды дыбыссыз режимге қоюларыңыз сұралады. Ізгілік пен ізеттің байлауында аманғаздар самғайды қойнауында. Достық атты қазына араны бар, сонау мақсат тауып жайлауында. Жұрттың бәрі баруға құштар оған, құштар болып тіпті ешкім қыстамаған. Өзі мәңгі бақытты санайды екен, сол аралдан ұмталып ұшқан адам. Шаттығы сай болса да тал бойына, ол бұлғынып жатса да маңдайына, ол аралды көруді көп адамның қатал тағдыр жазбапты маңдайына. Бір-бірі күндеме жылан қарға, үні шықпай жатады сол аңғарда. Ол аралда жалғыз деген сөз атымен жоқ. Жалғыз ұшпайды қырандайды. Нар талабын салса да қандай жолға, тілектес дос пейілдер санбайды алға. Жүрмейді онда сатқындар, саудагерлер, опасыздар, ұтсыздар болмайды онда. Асаужылдар толқынын кешкін мейлі, сенім заңы оларды ескермейді. Соқпайды онда самалы пенделіктің, тиындардың сыңғыры естілмейді. Алда теңіз, арқада дала барда. Талабымыз табанды бола ала ма? Биік ұстап бірліктің ақ желкенін бізде жүзіп барамыз сол аралға. Намысыңны бөлегін сиялатсаң, сия қатқан оғымды яғатсаң, екеуміз де қираймыз жүрегіне, егер титтей жамандық ұялатсаң. Ізгілік пен ізеттің бойлауында, мама қыздар самғайтын қойнауында, достық атты қазына аралы бар, сонау мақсат тауының жайлауында. Алаулаймыз шығыстың ақтаныңдай, күніміз жоқ жататын ақтарылмай. Сол аралға арманны жетіп өлсек, тек жете алмай қайтудан сақта Құдай. Мұрат, тағдырына өкпейтін мұңай маған. Құрбы қыздың көзінде нұр ойнаған. Екеумізге ортақ бір бақыт бар деді. Кім ойлаған? Ол кезде кім ойлаған? Сен ержеткен таулы өлкеде, мен ержеттім жан досым. Мен тербеткен сол арманды сен тербеттің жан досым. Мен күлтерген тау бөктерін, сен де кездің талмастан, қарлы шындар, қол бұлғайтын, бізге бөркін алмастан. Етәс саған, көңіл шіркін жоғалтқандай жалқысын. Саған сақтап қоятынмын, бір жіліктің жартысын. Екеумізді екі ананың еркесі едік тел өскен. Ертесейіп бақыт күткен, арман атты белестен. Біздің қатал тағдырымыз қандай шебер тоғысқан. Екеуміздің әкемізде оралмады соғыстан. Бір-бірінен жан аяспас дос болыпты оларда. Дос болыпты. Біздің достық содан өнген болар ма? Менің әкем жау шебінде жаралы боп жатқанда, жан досымды қалай қиып кетемін деп арманда. Көкірегін қарша жауған отпен отқа қалқалап, сенің әкең 3 күн бой жүрген еді арқалап. Айналасы қалың өлік, қалың орман өрт толған. Сол орманда екеуі де жау оғына мерт болған. Не жетеді? Келер күнге деген кәусар сенімге екі досты ажырата алмапты ғой өлімде. Екеуі де көз жұмыпты, құшақтасқан қалпында. Екі өмірдің жалғас боп біз қалыппыз артында. Ал анамыз бізді сірә көрген емес бөлектеп. Өтіп жатты ауыр күндері, соғып жатты жел өкпек. Бір адамның тіршілігі бітпейді ғой әрине. Тұрып жаттық әкемізден қалған мынау тар үйді. Күндер жылжыбаға берді. Біз білімге бас қойдық. 12-ден асқан кезде жұрт еліктеп шаш қойдық. Міне солай жігіт болып шыға келдік кекілді. Бір арнада жарсы өскен қос бәйтерек секілді. Күнде-күнде гүл іздеп біз жайсаң жасылаптан, қосылып ән айтатынбыз, қайтатынбыз сабақтан. Өлшеулі өрдейтін мынау майдандарда, озады бүгініміздің осы байлам барда. Сен аман бол, сен аман бол, жанымнан қағыдамай жүргенім досым. Өлшеулі өрдейтін мынау майдандарда, озады бүгініміздің осы байлам барда. Сен аман бол.
бізбен жүрген бағым әлде сорыма. Ортамызда орта бойлы қыз болатын тағы да. Көзіне оның көз жетпейтін бұл ауылда теңгелері. Сондықтан да тана көз деп айта тұғын жеңгелер. Қуансақ та, қайғырсақ та қасымызда Танакөз. Танакөзбен көңілдеді, біздің ерке бала кез. Жоғысқарсын дейміз дағы жоқтан барды құрай кеп. Біз екеуміз Танакөзді мазақтаушы бұлай деп. Жанарыңнан жас кетпейтін жас болсаң бағаң не? Тағы қиын өжет болсаң артқызба. Сайранбайдың танасына көзің тарттамал не? Енді бірақ ақылың тартқызба. Ол да бізді аямайтын. Жоқтан барды құрай кеп. Менің қалқан құлағымды мазақтайтын бұлай деп. Білесің бе? Өмір деген өрікпеген бір ағым. Әркім содан өзіне тән сыбағасын даулайды. Сенің мына сыпырадай құлағың ше құлағың Пернебайдың қодығының құлағынан алмайды. Сен тұра кеп қуатынсың, ол тұра кеп қашатын. Жеткізбейтін, сонысына көңілі мәз боп тасатын. Қайранғамсыз болады қай. Оған қазір деу бар ма? Күлкімізден жаңғырығып жатушы еді тауларды. Үшеу едік, қайда барсақ қасымызда Танакөз. Танакөзбен көңілдеді. Біздің ерке бала кез. Балаң жылдар байқатпастан өте шықты аяңдап. Балалықтың біздің бастан көшкендігін баяндап. Балалық шағын кәрдәурі, сұңқар тоғын шарлаған. Әз көктемін сағынбайтын, аңсамайтын бармадам. Зеңгір көктен, нұр төгілген, сол бір көктем әлесте. Гүл қуалап шығушы еді қызғалдақты белеске. Қарталатау, қуанғандай, перзенттерін келді деп. Танакөзді жымияды, екі көзім өлдіріп. Нақ сол күні кеудемізде бір құпия от жанып, екеумізде Танакөзге гүлі сұмдық шаттанып. Ол мәзмейрам, иығына түскен қара шаш қандай. Қандай әсем! Қажыды ма? Жылдар бойы арқылаудан арманды. Соңғы кезде өзің тіпті. Науқас менде болғанда. Қарақтарым, кәне келіңдер, бергеніңдер. Қарақтарым, ер жеткеннің белгісі қоймайды. Келер күннің талғатына екі әкелді. Бірге ғой, сенің анан екі
жақын бар. Өтініш болсын. Бұл екеуін бөле көрме. Бөле көрме шығар. Ұстазымсыз күлімдеді. Бұлар бір сыр байқады. Екеуімді бір партаға отырғызды қайтадан. Ой жуан болып жүрген көздерін ашқан. Әліппені алма жайып ұстаз сабақ бастады. Сол сәт біздің бақылы жол болуының шығады. Көкке дейін терезіне. Қайдағанат сермесінде тірі адамның досы мөт. Ақшайдан көлек тіктік. Екеуінің жасы. Сендер мектеп бітіргенде сый етуге бел байлап, сақтап қойдық. Өтті жылдар, ойлар легін алғайды. Келер көктем, елестерін оймен шарлап кейкінбіз. Екеуімізді тым ертелік, елшетсе кендетікез. Біз асықтық. Алдағы асау болашаққа асықтық. Асықтырды. Бізді өмірге деген өшет ғашықтық. Жап-жас едік. Сұлу едік. Бірақ ерге шықпадық. Артында өлген екі достың шаңырағын жықпадық. Біздің аңсатса қиындықтан шықпадық. Екеуінен артық бақыт бар деп тағы. Аңсаған келді. Еске алмау мүмкін бе? Бірақ марқұм сенің аның жете алмады бұл күнге. Көнеді адам. Көнеді екен. Пешенеге жазғасы. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған, семердің құстардан қанатын самғаған, далалық құштарым өзіңе арнаған. Әлдилеп аялап өсірген жемісін, самал жел саялап құшағын мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәлемін, көңілімді көктемде өзіңнен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәлемін, көңілімді көктемде өзіңнен танимын. Сыртқа шықтық. Үсті қолымызда желбірейді ақ көйлек. Біз достықты ұғып өстік. Сөнбей тұғын от қой деп. Бұл ақ көйлек бізге деген екі әкенің шапағаты секілді. Екі ананың бізге деген махаббат секілді. Бұл ақ көйлек екі аналық ар-намыстың жемісі. Бұл ақ көйлек екі әкенің достығының жеңісі. Бұл ақ көйлек Біздер іштей серте түстік. Ана үмітін ақтауға. Достық гүлін кеудемізде мәңгі тірі сақтауға. Терек өзен ағысындай уақытынсыз жылжыды. Біз оқуға бара алмадық бұл жылы. Туған ауыл құшағында еңбек жолын бастадық. Қалықтаған достық әнін таусамалы қашталып. Кеудесінде кең даланың, арасында ең жырдың. Жылан бауыр тракторға тіркеуші болып сен жырдың. Ал мен Қырманға орналастым есепші болып Айбарлы. Ал Танагөз комсомолдың хатшысы болып сайланды. Хатшы болып сайланған соң бұрын еті тірі қыз. Бар билікті қолға алды. Сол боп алды періміз. Өзге біреу ортақтасып жүреме деп бағымы. Жүрегімнен бір қызғаныш бой көтерді тағыды. Кім бол жапты? Қандай жолдар күтер екен бізді алдан? Қандай таулар қорғар екен бізді өмірде ызғардан? Жалт бұрылып кетпейміз бе? Қорқып жалтырмыздардан. Оның бәрі бұл кездерде болатын тек ізгі арман. Танагөз, біздің қайсар достықтың даңқысын кен. Өткен шаққа оралып балықсын дем. Жарты сырым шертілді жан досыма, енді саған шертерейін жартысын мен. Қия жолда күлген мен үміт алдым. Талай-талай нарлардың жігіт алған.
Еске алмай-ақ қоярым сол шақтарды. Еске алмауға болмайды. Ұмыта алман. Бұлбұлдар әнін серткен әсем бағынан. Гүл жапқан кезде лауғырларды қарғы жағынан. Түсімде көрдім. Өзіңді бірде қалқатай. Айтуған кезде ағарып алтын алқадай. Мамырлы таңдай албырап. Лаулап нұр жүзін. Биіктен жанып жұлдызым. Орамал тартып басыңа. Келдің сен менің қасыма. Төменде таудың өзені жатты гүрілдеп. Жапырақ біткен дірілдеп. Менің де жаным нұрланып. Жартасты жарып шыққан бір қызыл гүл тауып. Өзің айнаны сына жүрген келсін. Үрей шаттық сезімге аздан да қазан бармамай. Өзіңе деген сол гүлді бере алмай қалдым арманай. Сейіліп сәтте қырқаны басқан арай нұр бостыма келіп басты да бейден кезді жоғалтып алдым. Қалай бұл? Оянып кетсем, келеді екен таң атып. Алатау бөркің алтындай нұрға жалатып. Төменде жатқан еленбей, төбемен қырға қарайды. Саған да тәңірім, биіктік берсін дегендей. Нақ сол күні кешкен. Тоғай жақтан қалды күлкім естіліп. Құлағымның дыбысшылын етерсің. Жалт бұрылым, жалт қарасам асыға. Суға кетіп бара жатыр екенсің. Екі ағаттап жетіп бардым қасыма. Сәлем қаламыз. Есіңде ме? Су шашысын ойнадым. Жастық шақтың есер әні бойды алып. Екі-үштілау сөз айтып маңдамай. Екі минут тұрып қалдың ойланып. Тоғай шемес еді көңілсіз. Тұра бердім мен үнсіз. Әрең-әрең бір батылық жинадым. Бірақ онда сияқтанды сенімсіз. Бақытым ше, егер айтсам шыңымды, аңғармайды ол мұңымды. Мен дегенде аңғалары құлақсыз. Қорқам содан болама деп тұрақсыз. Осы сәтте батылдығы тыйған. Қою керек болғандықта. Адымыңды тұсаулайды жасықтық. Кеудеңдегі еркеулікпен ізгі арман. Дүниеге ғашықтықтан жаралған. Ертажырап қалмақ па солардан? Егер қозы көрпеш батыл болмаса, барар ма еді іздеп сұлу баян? Іздеп барды. Міне содан ғажайып. Махаббат пен ұлы достық оянды. Ойлаш өзің, жастықтықта бақ бар ма? Көзге ілінер мүсіні жоқ мақтарға. Ол не тұрыс? Кей жандардың тағдырын жартақ мейлі шешіп кетіп жатқанда. Іздеп барды. Міне содан ғажайып. Қарсы алдында сен тұрдың. Ойға кетіп олдың. Өз-өзі ұстаудан да қалды ма? Бәлкім оған өшпес жара салды ма? Кешір оны, кетсе сол сәт сақтап, рұқсатсыз сүйіп алды құшақтап. Кенет сыбдырлатып құрақты, бұлақ жақтан шыға келді бір атты. Бұл кім өзі? Сезім көлі жайқаған. Бізді көріп жалып бұрылды қайтадан. Қалып қалдым. Досым екен ол менің. Мұрат деуге әрең жетті дәрмен. Тоқтамады ол. Қамшылап көптен енді. Үйге қарай шауып ала жөнелді. Ашуландым. Жанарың аман қонды. Маған қарап. Қылығыңды бұл жолғы ер жігітке ұқсатпадым. Бекер ғана сақтадым. Тоқташы. Менің шырақтамашы, ұнап қаласың, қолыңды соқшы жүрегім. Тағдырға неге сұрақ қарасың, жылап қаласың білемін. Тұрады өмір жаңылыстардан, жалынышlardan. Сезім ғой бізді алып ұштырған, сағыныш тұрған. Қауырсын қанатынан мен үшін жаратылған сен сүйедім. Бір ғұмыр өмірмен жұп-жұмыр жүрегіммен мен сүйемін.
Содан менің Мұрат досым көрінбеді бір апта. Жаз жылыстап сарала көз қонып жатты қыратқа. Көрінбесін, ал жұмысқа келмегені қалай бұл? Осы сұрақ көкейімде тұрып алды талай күн. Іздеп барсам үйінде екен. Сәл жымиып қарсы алды. Қарсы алғаны маған тағы ой салды. Нұргүл апам қуанып жүр. Шіркін қандай асыл жан. Сүйіп жатыр маңдайымнан, иіскеп жатыр шашымнан. Әлде мені сағындыра түсейінші деп пе едің? Мұның қалай қарағым-ау, тым хабарсыз кеткенін. Мұның қалай қайда жүрсің? Іздетіп ем, таппадым. Әлде досын айтпады ма? Үйленгелі жатты. Жоқ, кімге? Зергілге. Кімді таңдау әрине сенің ғана етіңді. Сүймейсің ғой, айтшы қалай үйленесіңдер. Жалған! Жалған! Артық айтпа, жеке таныс емес оны. Білетінім расты. Білуші едім шешесінде ойы желтен тіл ашшы. Зеркіл соның жалғыз қызы. Қабағына қараған. Бұл маңайға былтыр күзде көшіп келген қалады. Жұмыста жоқ, оқуда жоқ. Жүріп жатқан тектен-тек. Ал шешесін күйеуімен ажырасып кеткенді. Жұрт айтып жүр. Мұнда қанша шындық барын кім ұққан. Жә жарайды. Керегіне сылтау іздеп сынықтан. Айтар болсам бір қызықты өз басымнан кешірген. Ұмыт алмын әлі күнге. Өшір алман есімнен. Жаз келгенде намысты жан қол қусырып жатқан ба? Қырман жаққа аттанушы ек. Ояна сабақтаңда. Көлік күші жеткілікті. Адам күшін таба алмай. Жәрдем сұрап шапқылайтын. Бір игажер қоған бай. Осынау бір тынымсыз жан. Қамшылаған торатын. Әзіл қойтын. Әрі менің жақын жезден болатын. Жұмыстан соң тамашаға батайын деп еркін бір. Қоған байды шешесіне ертіп бардым зеркілдің. Жүрміз аға. Дұрыс. Колхозда дипломы бар адам басқару керек. Сондықтан шырағым, биылдан қалмай оқуға түс. Жақсы аға, барам ғой. Біз келгенде қызы құйған ақ кеседен шай ішіп, төр алдында жас бәлемше жатыр екен майысып. Қызы жылдан көрпе төсеп, төрге жастық тастады. Оған байын байласып ап, әңгімесін бастады. Дұрыс. Сізге жеді, ұнар болар мамабей. Колхоздыңда жөнін білгіз ойлау керек құда. Жә, түсіндім. Әңгімені созбаған жөн. Қарияма десем сізді, бала кетсіз. Ой жырағым, ақылға кел. Таста ондай өзіңді. Жұртпен бірге елбек еттің, жібер ертең қызыңды. Бар алмайды. Аланығы ерт болса, бармайды. Барасың. Колхоз қайтып, аудан қайтып мәселеңді қарасың. Тіпті бар. Қорқарым жоқ. Қарай берсін, қарасын. Ауданының бір бастығы, менің туған нағашым. Қыз шешесі Бұрқан Тарқан. Ойы бардай жылыспақ. Басаманда есік жаққа жетіп алдым жастап. Ертеңгілік ел ұйқыдан жана-жана тұрғанда, көк орамал тартқан бір қыз келе жатты қырманға. Бәрекелді деп алғысын жауды бұда қоғанбай, зеркіл екен, жылағанба. Екі көзі добалдай, жанарында жан оянған өжеттіктің нұры бар. Байқауымша, анасымен сөзге келген түрі бар. Жазбайтын бір емші, жарасы жоқ емші дейді ел уақытта. Бірақ досым осы қызбен бола алама бақытта. Ұзақ ойлар дүмпуінен ашылғандай құлағым. Мен Мұратқа бұрылдым да. Той қашан? Менен сұра, келесі айдың аяғы. Той басталдан қоңыр күздің бір лайсан кезеді. Өткел бермей тасып жатты ашыл бақсы өзені. Жастарға қарап тұрып, мұртын сылап сайраңдай, той бастады сайраңдай. Ассалаумағалейкум деп сәлем бердім. Ал енді уағалейкум ассалам десеңіздер, шапалақтарыңыз жетеді маған. Ол дегенімізде сіздер де
Қоғанбайға сөз бердіңдер шабалар деп. Қоғанбай ағамыз хабарлап айтып еді, тойына домбыраны ала кел деп. Ендеше шапалақ ұрыңыздар, той иесі Нұрбел деген әжеме деп. Келесі шапалақ маған болсын, менсінбей жүрмеңіздер балама деп. Биоға жеке бару халден кеттің, сен енді келін болдың қарындасың. Осындай жиын тойға келіп алып, ол соқпай отырып алу жаман әдет. Келіннің бетін кім ашса сол ыстық болады дейді. Мөргіл аға, келіннің бетін ашсаңыз. Алмұраттың жүзісін. Мұнда кел. Көңілсізде болмай. Мұнда Ертіп кірді мені шеткі бөлмеге. Ертіп бірі үнсіз қалды. Терезеге қадалып. Мен де тұрдым төзімімді алардай бабадағы. Сәлден кейін сөз бастады. Тауға қарап көлбеге. Пана көзі көре алдың ба? Неге тойға келмеген? Ертеңгілік көргенімде жылап тұрған болатын. Оға алмадым. Түсінбедім бұл ажарсыз күйіне. Түсте барсам кетіп қапты. Әпкесінің үйіне. Мен Мұратқа қарап едім. Қарадым да таң қалдым. Таң қалғаным жанарына жас тұнғанын аңғардым. Көздерінен мөлдіршықтар үзіліп кеп сол шақтақ. Терезенің жақтауына тамып жатты моншақтап. Тамып жатты. Жүрегінің пәк сезімін алдар кім. Тана көзді сүйетінен сонда ғана аңғардым. Аңғардым дала сүрдім. Бармағымды тістедім. Айналайын адал достық. Неткен болса күштедім. Айналайын көзсіз достық. Көзсіздігін бағала. Өз басыңның бақытынан тұрыпсың ау жоғары. Өз басыңның қайғысынан жұтыпсың ау білдірмей. Күртін қинадым. Білмейтін мен алтыным ау. Бақыт деген ауысқан. Жүрегінің кәрән не керек барды достым. Тұра алмадым бұдан әрі. Тұра алмадым мен шыда. Шығып кеттім. Жігерімді өкінішім қамшылап. Екі жастың бірлігімен қуанышын толғаған. Құлағыма келіп жатты. Қыз боз бала салған. Тағдырыма өкпетін алсам, мендей бейбақ адам бар ма ғаламда? Сүйгеніне айырылып, қатаң тағдырсына теледі әкем, анам айтқан адамға. Сүйгеніне қосылмаған адамдарды мүсәпір деп санауға лайық деді. Оның махаббаты, мейірімге толы жүрегі, мөлдір көздері тек мені ғана көріп, құдды мені ғана сүйетіндей. Қарсыласқан әр сөзіме қарамастан, қаталған мінезіме қарсы тұрып, жүректің төріне бетте келе жатқанда, мендегі қызбалық, сатқындық, мұздаған жүрек. Оның махаббатын төменге қарай сырғыта құлатты. Мен бәлкім сүйуді білмейтін шығарым. Бәлки түсінбейтін де шығарым. Кешір мені, мәңгілік махаббатым.
Дос көңілді махаббатқа тіреу етсек қайтеді. Мәнімізді біреу етсек қайтеді. Шул өзеннің талабында жатса да, тастар ылғи тас күйінде қалады. Мақсатына жөміт қайғы батса да, нағыз достар дос күйінде қалады. Табандылық бара-бар зат маржанға, бізде достым бағынайық сол заңға. Бүгін міне туған жерден кетіп барам шалғайға. Тілегім сол, көзім ашық, көңілім ояу болғайда. Мүмкін әлі алда талай бақытымды сынармын. Намысыма сүрінермін, сүйенермін, тұрармын. Ерік берсең орға жығып кетеді екен асауған. Сақта тәңір, қателікті біле тұра жасаудан. Барамын алыс ұшып тана көзім. Өзіңнен бір жылулық таппаған соң. Мұратжан, қандай ыстық атың маған. Мен сенің аласармас достығыңды әлемге айту үшін ақын болам. Мен кеттім білім қуып Алматыға. Қайтадан көріскенше, сау бол ауылым. Өзіңді ескі аламда толғанамын. Неліктен жүдеп кеттің сен қарағым. Төсіңде адасқандай кең даланың қай жаққа, қайда тартар жол қарадың. Жалт беріп, адасқанда сол көңілім. Дел сал болып, жоқ әлде жанбай сөнген бақытыңның бейкүнә. Сағынышың шаршатты ма? Қайда кетіп бара жатсың? Бәрін бүлдіріп алып, Алматыға қайда? Ал сау бол мәңгі арманарым. Бақытым сен мәңгі, есім алар толғанарым. Өтіне мүсіркеме, қорланарым. Бақытым бол деп сен зорламадым. Жолым болды, еріп едім, сеніп едім үмітке. Сенім деген жең салып келеді екен жігітке. Студентпін, шаттық сезім арай таңның үнімен. Көсер томдар құлашына, құлашырым түнімен. Қайды ұмыту сезімдерді, бал күндерді сезіміміз біраққан. Апта сайын сағынышты хат аламын мұраттан. Хат аламын, мұнша маған неге уайым жейді екен. Кейде ақша жібереді, тарығып жүр дейм екен. Әр хат сайын әр қилы сыр, әңгімеміз азбайды. Мұрат бірақ зеркіл жайлы, бір ауыз сөз жазбайды. Бойжан терек сары орамал жамылғанда бақтағы. Ойда жоқта шорт үзілді, сағынышты хаттан. 4 тағандап 4 ай өтті, жаным тыным таппады. 5 ай өтті, 6 ай өтті, ешкім жауап қатпады. Күнде барып пошта есігін тоздырдым, жан досыма өкпеледім, зеркілді де жасырдым. Аңтан болып жүргенімде ол жақ қалаңдай, біреу ішке кіріп келді. Ассалаумағалейкум. Ол кім десем? Қоғанбай! Қайран езім, қуанышты сыйлағандай ойыма. Кітабымды қастай салып астым оң ойныма. Ауыл қалай, астық қалай. Мал жайлаудан қайтты ма? Нұргүл апам бақуат па? Маған сәлем айтты ма? Бұлай қарай шыққанымда тана көз көріп пең. Мұрат қайда? Зеркіл қайда? Хат жазбайтын ешке. Дездер тіпті өзгермеген. Баяқша көріпті. Колхозшылар сезіне делегат болып келіпті. Бірақ менің сұрағыма жауап қатпай еді. Тұрып қалды, тұман басқан күз күніндей түндеріп. Қой шырағым, өмір қатал, өкінген мен бармам ол. Өзіңа бір бақытсыздық орнаған. Қашан болсын, диқаншының жаны тынып тапқан ба? Доланасай, маңайында күздік жыртып жатқанда жасатай, қалып қойған. Трактордың асты. Қой бекем бол, айналайын, пайдасы жоқ жастыңда. Оңай соқпа жас адамның бастаңбағы ауғанда,
түн ішінде улап-шулап алып бардық ауданға. Кеудемізге бой тондырған суқудар кептеліп, таң атқанша аурухана ауласынан кетпедік. Тірі қалып, екі аяғын кестірді де тізеден. Андамаса мүйіздейді. Содан бастан жан достың шаңырағы керділді. 3 айдан соң шешесі кеп алып кетті зерді. Алып кетті. Тәңіраттық меріміз қарамайды. Қалысында жатқан мақта ғана қарамайды. Солдан аға қайдан келсең оның ауыр салмады. Бастан жүрек. Ауру бар, емдеткенмен болмады. Шымды көзім. Айғысыңа көккелей болып тербеліп. Сенің бар. Анаң жатты. Көкшоқ. Мұрат енді қайда бармақ? Қарар кім бар кейіне? Сендерге де жатқан білем. Тастай қатып қалдым. Шегіндім бе бір әдім. Бұдан ары ештеңені естімеді құлағым. Ештеңені естігім де келмеді. Қалайсың ба игі достың? Мақсатының шөлмегі. Сыну деген немене бұл? Қасіретті мазақ па? Тірі болсам жібермеймін оны мұндай азапқа. Оның әні үзілгенше менің әнім үзілсін. Достыққа дал бола алмасам, өз сертімде қала алмасам, онда мені туған жердің тұзырсың. Ал сен мұндай жалынышты тіптен қажет етпейсің. От үстінде шешек атып, қар үстінде көктейсің. Сенің жаның аяу ма? Сен бәріне жек көресің. Мүсіркеуде, аяуда. Аға, мен де барам қолға. Кеш, ауданға келіп қонды мен отырған самолет. Дүниемізде тембіл аспан тұрды ола көп. Тумасығы жүгіреді жүрегімде тасып бар. Такси бұл кете алмайды. Қиялым аурухана. Дәрігерге сұрағымды жолдады. Мұрат қайда? Алып кетті аурухана. Такси қайта жолға түсті. Шымылдығын жапты түн. Мына бізден қызғанғандай кең даланың шаттығын. Көзіме ыстық көрінеді туған ауыл бейнесі. Алатау тұр. Алқан салқан. Ағатылда бейнесі. Ана өне бүлдірген сай. Қалыңдың құларасы. Ана өне. Бізде сірген анамыздың боласы. Жағасымен жүріп барып құрақтым. Машинаны тоқтаттым мен. Үйе мынау Мұраттым. Тоқтаттым да қуанышына қарап қалдым таңдана. Үлкен үйдің әйнегіне тұрдық жарық шамдана. Зеркіл қайтып келді ме екен? Деймін істей ойладым. Терезеге жақын барып қалатын жай ғана. Кітап оқып Мұрат отыр. Шат-шадыман өмірі. Тірлігінде көңілсіздік көрмегендей өмірі. Бар назар Мұрат қауып. Алғашында сездім. Жанындағы зеркіл шығар. Болар дешін өзгеден. Міне қыз. Осы сәтте жүзінен нұқтасың. Сені көрдім сана көзім. Жан досымның қасында. Айналайын асыл әнім. Бейлесіңді ұяқтандым. Сені көріп тебіренді. Сені көріп шаттандым. Сұлусың сен. Қатал күндер артпаған жаным. Қайта мені қашып етші. Қалықтаған әнім. Осы күндерін қайталаудан жалықпаған әнім. Сүндім. Кеш болса. Сүндім. Bir özüm için pendelikten ауқымынан болсан. Ауға қарап жақтыр. Жанарым айналған. Қадірлім ау бізді қандай тоғыстырды жолмында. Сенің ұлы дос жүрегің алдыңда. Сенің ұлы әңкәбеттің алдыңда. Асқар таулар басын ейсің. Басын ейсің. Бүгінде жоқтан жаны. Екеуіңнен асқақ емес. Биік емес сен болар. Сендер өшпей жаныңдаршы. Сендер бақыт табындаршы. Онсыз өмір мәнді. Екеуіңнен бұл бақытты егер биіктей қызғансам, соқыр болып қалсаң көзім мәңгіге. Кез келгеннің қолы жетпес, кез келгеннің жолы жетпес. Айналайын ұлы достық, айналайын атыңнан. Құлатпашы мені мәңгі осы биік сатыңнан. Айналайын ұлы достық, айналайын атыңнан.
көрейін, сырымызда бітпесін, жырымызда бітпесін, жырымызда бітпесін. Жолдастар, осылайша ұлы махаббат пен достықтың поэмасы жазылған. Бұл оқиға мәңгілікке тарихта қалады. Кеттік жолдастар.